Так, сәлем қыздар, біз бүгін сіздермен осында жүрек сумка тоқуды үйренеміз. Ал кеттік. Міне мен оның жартысын тоқып қойғам. Көрдіңіздер ме? Жүрек оның жартысы. Осы алақаныңызға алсаңыз дәл келеді. Яғни кішігірім размерде. Енді біз бастаймыз. Қазір мына шеттен бастаймыз. Ол үшін бізге не керек? Бізге керек леска. Мен ұзынырақ алдым. 2 метрден алдым. Енді біз кез келген жағына қазір 5 мойшақты кіргізіп аламыз. Лескамыздың ортасына келеміз. Енді әкелген шеттен біздің өзіміздің түйінімізді жасаймыз. Қазір мен лескам ұзын болып тұр. Кішкене мөлшерде артық. Соңғы мойшаққа қайтадан кіргіземіз. Өздеріңіз білесіздер, түйінді қалай жасау керек екенін. Оған біз сол жақтағы лесканы кіргіземіз, тартамыз. Енді біз 6 мойшақтан етіп тоқимыз. Ол үшін біз мына жаққа оң жақтағы лескаға 3 мойшақ, сол жақтағы лескаға 2 мойшақ аламыз. Оң жақтағы 3 мойшақ. Және 3 мойшақ алған жерге бір түйін жасаймыз. Соңғы мойшағымызға. Міне. Ал сол жақтағы лескамызды сол түйінге өткіземіз. Яғни бізде біреу 5, біреу 6, енді тағы бір үшінші қатар 5-тік болады. Және оң жақтағы леска 1 мойшақ, сол жақтағы 3 мойшақ аламыз да, 3 мойшақ алғанға біз түйін жасаймыз. Леска ұзын болғасын кішкене шатасып отырмын. Ал оң жақтағы лескамызды сол түйіннен өткіземіз. Біз жүрегіміздің шетін бастадық, яғни мен мына жақ бастадық. Мына жерді қоямыз. Енді бізде келесі 6-лық бар. Ол 6-лық үшін біз сол жақтағы лескамызға 5 мойшақты іліп аламыз. Себебі бізде 1 мойшақ мына жерде мінекей бар. Және 5-ші мойшаққа біз түйін жасаймыз.
Міне. Ал енді біз қараңыздар. Қазір мына мойшаққа және де мына мойшаққа оң жақтағы лескамызды өткіземіз. Енді бізде келесі тағы да алтылық. Ол үшін біз сол жақтағы лескамызға 3 мойшақты аламыз да, мінекей, себебі мына жерде бізде 3 мойшақ бар. Қазір жасаймыз. Оң жақтағы лескамызды сол жақтағы түйінге өткіземіз де тартамыз. Қатты тартып қоямыз. Дәл солай қазір мінекей жанында тұрған 2 мойшаққа лескамызды өткіземіз. Дәл солай қайталаймыз. Сол жақтағы лескаға 3 мойшақты аламыз. Түйін жасаймыз. Түйінімізді өткіземіз. Ал енді оң жақтағы лескамызды жанымызда тұрған 1 мойшаққа кіргіземіз. Енді оң жақтағы лескаға 3 мойшақ, сол жақтағы лескамызға 1 мойшақты алып, түйін жасаймыз. Бұл жерде біз алтылық жасаймыз, себебі бізде міне 2 мойшақ бар, е? Так, сол жақтағы бізге 1 мойшақ, оң жақтағыдан 3 мойшақ аламыз. Соны жинап барамыз, жақындатамыз. Және 3 мойшақ жасағанымыздан біз түйін жасаймыз. Сол түйіннен жаңағы сол жақтағы мойшағымызды, лескамызды өткіземіз. Осылай шықтық, көрді, екінші қатар. Енді біз бестіктен тоқимыз. Біріншісін біз бестіктен аламыз, сол үшін біз оң жақ лескамызға 4 мойшақ іліп аламыз. Және түйін жасаймыз. Соңғы мойшаққа бұл түйін жасап лесканы өткізуді біз жаттап алуымыз керек. Және тартамыз. Енді жаңағыдай біз астына шығып тұрған лескамызды жанында тұрған 2 мойшаққа кіргіземіз. 1, 2.
айында 6-лық болады бізде. 6-лықтан біз қазір 4-5 қатарын 5-6-лықтан тоқимыз. Ол үшін сол жақтағы мойшақтан үшеуін аламыз. Түйін жасаймыз. Тартамыз. Тағы жағындағы 2 мойшаққа өткіземіз астымыздағы лесканы. Оң жақтағы тағы үшеуін аламыз. Түйін жасаймыз да жаңағы түйінімізге өткіземіз. Тағы 2 қатар 6-лықтан жасаймыз. Міне. Так. Тағы да 6-лық жасаймыз. 3 мойшақты оң жағымызға аламыз. Бұл жерде біз қазір тағы да 6-лық жасаймыз, бірақ бұл жерде біз жағында тұрған 1 мойшаққа ғана кіргіземіз астыңғы лесканы. Енді сол жаққа 3 мойшақ алып, оң жаққа 1 мойшақ аламыз. Енді 3 леска алған жерге түйін жасаймыз. Түйін жасап, сол жақтағы лескамызды кіргіземіз түйінге. Біз мінекей сөмкеміздің мына қатарын аяқтадық. Бұлай қойсақ, тексереміз, е? Жарайды. Оны мен өзім үшін тексеріп отырмын. Енді қараңыздар, келесі біз мына қатарды тоқимыз. 4-ші қатарды тоқығанда біз 6-лық жасаймыз тағы да. Яғни біз қазір сол жақтағы лескамызға 5 мойшақ аламыз. Өйткені 1 мойшақ бізде бар, е, түйінді кіргізген. 3, 4, 5. Мінекей түйін жасайым. Түйінге кіргіземіз. Тартамыз. Енді қараңыздар, біз қазір мына мойшаққа және мына мойшаққа астына шығып тұрған лескамызды кіргізіп аламыз.
көрдіңіздер ме? Енді тағы да біз бір алтылық жасаймыз. Ол үшін бізге 3 мойшақ алдында жасағандай. Сол жақтан, оң жақтан кіргіземіз. Дәл солай етіп, лескамызды 2 мойшақтан өткізіп аламыз. Тағы да алтылық жасаймыз. Дәл солай етіп, қазір тағы да алтылық жасаймыз. Сонымен бізде бұл жерде негізі 5 алтылық болу керек. Үшеуін жасадық. Тағы дәл осылай 2 алтылық жасап шығамыз. Дәл солай етіп, қазір біз оң жақтағы лескамызды астыңғы мойшақтарға жақын тұрған мойшаққа бірінші және мына жердегі қасындағы екінші мойшаққа кіргіземіз де, осымен осы қатарда аяқтайтын тағы бір алтылық жасаймыз. Ол үшін біз енді оң жақтағы мойшаққа оң жақтағы лескаға 3 мойшақ аламыз. Түйін жасаймыз соңғы мойшаққа. Бізде мінеки ақырын жүректің формасы келе жатыр. Енді шыққан сол жақтағы лескамызды жанымызда тұрған бір мойшаққа ғана кіргіземіз де. Бір мойшаққа кіргізіп, оң жақтағы лескаға 4 мойшақты алып алтылық жасаймыз. Соңғысына түйін жасаймыз әдеттегідей. Түйінімізге кіргіземіз де тартамыз.
бағанағы жасағыдай қасымыздағы екі мошаққа кіргіземіз лескамызды астына шығып тұрған. Ал оң жақтағы лескаға тағы да 3 мошақты алып жалғастырамыз. Әдеттегідей түйін жасаймыз. Міне. Қасымыздағы екі мошаққа кіргіземіз. Міне. Тағы да дәл осылай қылып 2 рет жасаймыз. Жаңындағы мошаққа кіргіземіз. Тағы 1 рет алтылықты жасаймыз. Ол үшін оң жақтағы лескамызға 3 мошақты кіргіземіз. Ал енді осы жерде біз қазір астындағы лескамызды 1 мошаққа кіргіземіз де бұл жерден біз бестік жасауымыз керек. Ол үшін біз қазір мына жақ сол жақтағы мошаққа, лескамызға 3 мошақ аламыз да. Түйін жасаймыз. Бізде мұнда астында 2 мошақ бар ғой, сол себепті 3 мошақты аламыз. Бұл бізде жүректің астыңғы бөлігі. Міне. Көрдіңіз бе? Міне жүрегіміздің 1 жартысы дайын болды. Енді екінші жартысын дайындау үшін мен бұл жүректі аударып алайын, өзіме ыңғайлы тоқығанда. Енді біз алтылық жасауымыз керек тағы да. Енді біз кері тоқимыз, яғни қазір біз ортасын тоқыдық. Енді біз ары қарата жалғастыруымыз керек. Ол үшін біз оң жақтағы лескаға, сол жақтағы лескамызды біз жанында тұрған мошаққа өткізіп аламыз бірінші. Осылай. Ал енді оң жақтағы лескаға біз 4 мошақ аламыз. Себебі неме 2 бар. Соңғысына түйін жасаймыз. Тартып қоямыз. Міне. Тағы да дәл солай қайталаймыз. Қасымызда тұрған 2 мошаққа
кіргіземіз. Тағы да оң жақтағы моншаққа лескамызға 3 моншақ аламыз. Түйін жасаймыз, тартамыз. Міне. Өткіземіз. Осылай біз 5 рет жасауымыз керек. 2 жасадық, енді 3-ін жасаймыз. Астыңғысын өткізуге ұмытпаймыз, екеуінен бірдей. Міне. Тағы да бір үштік жасаймыз. Түйін жасаймыз. Енді біз астыңғы лесканы бір моншаққа өткіземіз де, мына жердегі тұрған бір моншаққа өткізем. Міне. Көрдіңіздер ме? Оң жағымыздан 3 моншақ алып, так. Ой, мен аударып отырмын. Сол жағымыздан 1 моншақ алып, оң жағымызға 3 моншақ алып, үштіктен түйін жасаймыз. Мінеки. Енді үштіктен түйін жасаймыз да. Оң жақтағы лескамызды сол түйіннен өткіземіз. Тағы да аударып алайық, өзімізге ыңғайлы жағымен. Енді бұл жерде бізге 5-тікті оқуымыз керек. Ол үшін біз оң жағымызға 3 моншақ, сол жағымызға 1 моншақ аламыз. Бірліктен түйін жасаймыз бұл жерде. Оң жақтағы лескамызды кіргіземіз түйінге.
астымыздағы лесканы әдеттегідей жанында тұрған екі мошаққа кіргізіп аламыз. Енді ары қартай тағы да бізде мінеки бестік жасадық, тағы да бізде 4 алтылық бар. Ол үшін жаңағы әдеттегідей оң жағымызға 3 мошақты алып өткіземіз. Түйін жасаймыз. Так, лесканы өткіземіз. Так, 3 мошаққа оң жағымызға. Так. Түйін дейміз. Тағы мінеки соңғы қатарға үшеуін үштік жасаймыз. Қараңыздар, мінеки көрдіңіздер ме? 1, 2, 3, 4 қатарын жасадық. Енді соңғы үштікті жасаймыз да, жасағанда біз енді мына сол жақтағы лескаға 3 мошақты аламыз. Ол лескаға біз түйін жасаймыз. Және соны түйіннен өткіземіз. Мінеки, біз осы қатарды мінеки аяқтадық. Енді біз тағы да алтылықты тоқу үшін, мен оны аударып алайын өзіме осылай. Тағы сол жақ лесканы жанымызда тұрған мошаққа кіргізіп аламыз. Жоғарыдағы лескаға, оң жақтағы лескаға 4 мошақты алып, ары қарай жалғастырамыз. Мінеки, жүректің формасы кішкене ұқсап барадыр, е? Тағы да үштік тоқимыз.
ой 6-лық. Ол үшін біз астыңғы лескамызды өткіземіз. Тағы 2 рет жасауымыз керек. Міне соңғы рет жасағанда біз сол жақтағы лескамызға 3 мошақты аламыз. Оң жақтағыға емес, сол жақтағы аламыз да түйін жасаймыз. Тағы да аударып алайын. Енді біз соңғы қатарға келдік. Соңғы қатарда біз 3-тіктен 5-тік жасаймыз. Мінеки мына жердегін жасауымыз керек. Ол үшін біз қазір мына лескамызды өткізіп алайық жанымыздағы мошаққа. Астына шығып тұрған әдеттегідей. Бұл жерде мінеки уже түсінікті, е? Енді оң жақтағы лескаға біз 3 мошақ аламыз, себебі бізде 2 бар. Түйін жасаймыз да. Мінеки. Енді мына қасындағы тұрған 2 мошаққа өткіземіз. Астындағы шығып тұрған лескамызды. Бұл жерде біз 6-лық жасауымыз керек. Ол үшін біз жаңағыдай 3 мошақ аламыз. Түйін дейміз. Енді жанымыздағы 2 мошаққа өткізіп бұл жерде біз жүрегіміздің формасын 5-тікпен аяқтаймыз. Ол үшін мұнда біз 2 мошаққа өткіземіз де, өйткені бізде 3 мінеки бар. 2 мошақ қана өткізіп шыққан бойдан түйінімізді жасаймыз да тартамыз.
біздің жүрегіміздің формасы шықты. Көрдіңіздер ме қыздар? Енді бұл жерде мені үйреткенде закрепка жасап шығамыз да.